Ұлттық арнада тұсаукесер. Бүгін кешкі сағат 21:15-те Қазақстан телеарнасынан «Парыз» деп аталатын телехикая назарларыңызға ұсынылады. Туындының режиссері көпшілікке «Ғашық жүрек» мелодрамасымен танымал Жаслан Пошанов. Ал Сатай фильмге тапсырыс беріп, бар шығынды мойын алған Қазақстан ұлттық арнасы. Арнаның төл туындысы «Қылмыс әлемімен күрес», қарсы тараптардың қақтығысы сияқты шытырман оқиғаларға толы. Телехикая жайлы Нұрсұлу Қасым айтып береді. Қылмыс әлемімен күрес, қатыгездік, атыс, шабыс, сатқындық, махаббат. Осындай шытырман оқиғаларға толы Сатай фильмінің бұл туындысы Голливуд пен Болливуд түсірген фильмдерден еш кем емес. Ұлттық арнаның тапсырысы болғандықтан шығармашылық топ сериалды түсіруде ұлттық құндылықтарға басымдық беріпті. Біздің ішкі істер қызметкерлері туралы, негізі біздің ғана емес, бүкіл әлемде ішкі істер қызметкерлері, полицейскерлер туралы көп деген мысалдар көп. Арыздың айырмашылығы, өйткені ол біздің қоғамда, біздің Қазақстанда болып жатқан оқиға, және өмірге өте жақын, қарапайым тілме айтқанда, біздің қазақтың полицейскерлерін түсіруге тырыстық бұл жерде. Және олардың қазақи бір қасиеттерін көрсетуге тырыстық. Міне, мына бөлмеде біз отырамыз. Танысып қой, біздің жаңа қызметкер. Асан. Сырым. Қос полицей Асан мен Нартайдың бастан кешкендері 30 серияға арқау болады. Бірі тіс қаққан тәртіп сақшысы, екіншісі оқуды жаңа бітірген жас маман. Асанның бейнесін Әділ Ахметов сомдаса, Нартайдың рөлінде Азамат сатып алды. Екеуі көпшілікке Астана мен Алматы драма театрларының белді актерлары ретінде жақсы таныс. Түсірілім кезінде әртүрлі оқиғалар болды. Аяғымызды қайырып алған деген сияқты. Біріміздің басымыз, біріміздің бетімізге тиіп кеткен деген сияқты эмоция кезінде. Өзім өмірде сәл шыдамсыздау күйбелек адам, ал бұл фильмдегі Нартайдың образы өте сабырлы, жеті рет өлшеп, бір ақ рет кесетін жігіт. Нартайдың сабырлығы мен өзіме берілген сияқты. Кейіпкерлердің жеке қасиеттерін бойларына сіңірген актерлар алғаш рет тапаншадан оқ атып, қолға кісен салуды үйреніпті. Содан болар фильмдегі басты трюктерді де өздері орындайды. Наурыз айында басталған түсірілімдер қазір аяқталуға тәмам. Түсіру тобы сериалдың соңғы серияларын таспаға басып жатыр. Парызатты қастерлі ұғымды өмірлік қағида еткен жандар мен қарақшылық жолды сергеткендер арасындағы қақтығыстар соңында кімнің мерейі үстем болады? Білгілеріңіз келсе, қазір жаңалықтардан кейін «Парыз» сериалын тамашалаңыз. Нұрсұлу Қасым, Болат Жұмабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.